Армысыздар, эфирде Түркістан Ньюс бағдарламасы, студияда Бағлан Байкөбек қызы, сурда аударма жасайтын Мира Төлен қызы. Түркістан облысында кәсіптік және техникалық оқыту бағытында 17 000 мемлекеттік білім беру тапсырысы бекітілді. 2022-2023 жылғы оқу жылына республикалық бюджет есебінен 10 000 орынға, ал жергілікті бюджет есебінен 7 000 орынға грант бөлінген. Енді талапкерлер оқуға түсу 4 колледжге 4 мамандыққа дейін таңдай алады. Бұл туралы адами әлеуетті дамыту басқармасының басшысы мәлімдеді. Білімді ұлт сапалы білім беру ұлттық жобасы шеңберінде 2025 жылға дейін 9-шы сыныптың түлектерін тегін техникалық және кәсіптік біліммен қамтуды 100%-ға ұлғайту мақсатында нақты шаралар қабылданып келеді. Биыл Түркістан облысының бюджетінен бөлініп отырған мемлекеттік білім беру тапсырысы 15%-ға артқан. Негізгі басымдылық білікті жұмысшы кадрларды даярлауға бағытталып отыр. 25-нен бастап колледждерге қабылдау науқаны басталды. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы арқылы 43 колледжден 66 мамандық 95 біліктілік бойынша 15032 орынға конкурсқа қатысу туралы өтініштер келіп түсті. Және оны орналастыру комиссиясының 24 маусымдағы хаттамалық шешіміне сәйкес 40 колледжге осы мемлекеттік білім беру тапсырысын алуға мүмкіндік берілді. Жалпы мемлекеттік білім беру тапсырысының 56.6% білікті жұмысшы кадрларды, 41.6% орта буын мамандарын және 1.6% қолданбалы бакалаврларды даярлауға бағытталып отыр. Мемлекеттік білім беру тапсырысын мамандықтар бойынша бөлуді ең көп 6710 грант, яғни 56.2% инженерлік өндіру құрылыс мамандықтарына беріліп отыр. Сонымен қатар білім саласына 525 грант, өнер және гуманитарлық ғылымдарға 525 грант, кәсіпкерлік және басқаруға 210, IT технологияларға 1387, ауыл шаруашылығына 800, медицинаға 575, жалпы қызметтерге 450 грант беріліп отыр. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрінің 2016 жылғы 29 қаңтардағы 122 бұйрығымен бекітілген мемлекеттік білім беру тапсырысын орналастыру қағидаларының 35 тармағына сәйкес комиссия шешімі облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасының ресми сайты мен Facebook әлеуметтік желісіндегі парақшасында жарияланған болатын. Талапкерлер өз өтініштерін колледждердің қабылдау комиссияларына және электронды үкіметтің e-gov.kz веб-порталы арқылы жүзеге асыра алады. Білікті жұмысшы кадрларды даярлаудың күндізгі нысаны 25 маусым мен 25 тамыз аралығында жүреді. Орта буын және қолданбалы бакалаврлар даярлаудың күндізгі нысаны негізгі орта білім базасында 25 маусым мен 18 тамыз, жалпы орта және колледж базасында 25 маусым 20 тамыз, ақылы негізді 25 маусымнан 25 тамыз аралығында, оқудың кешкі және сырттай нысанына 25 маусым мен 20 қыркүйек аралығында жүргізіледі. Жаңа атап өту керек, талапкерлер оқуға түсу кезінде мемлекеттік грант ұтып алуға конкурсқа түсу үшін 4 колледжге 4 мамандықты таңдай алады. Мемлекеттік білім беру тапсырысы колледждерге орналастырылмайды, ол ұтып алған балалардың артынан балалар таңдаған колледждерге берілетін болады. Сонымен қатар біз әртүрлі жемқорлық мәселелерін алдын алу үшін қабылдау Smart Nation College платформасында BTS Education сайтына сілтеме орналастырып, яғни осы платформа арқылы жүргізіп отырмыз. Бұл жерде ешқандай адами фактор болмайды. Балалар таңдаған мамандықтар мен колледждер және олардың аттестат балдары есептелініп автоматты түрде, ең бастысы балалардың таңдаған мамандығы мен колледжіне басымдық бере отырып талапкерлерді таңдаған колледждеріне түсуге мүмкіндік береді.
Айта кетейік, педагогикалық мамандықтарға түсушілер арнайы емтихан, медицина мамандықтары бойынша түсетіндер арнайы тест, өнер мамандықтарына түсетіндер шығармашылық емтиханды қосымша тапсырады және оның нәтижелері жалпы конкурста ескеріледі. Сонымен қатар үкіметтің қаулысымен бекітілгендей, оқуға түсу кезінде қабылдау квотасының мөлшері есепке алынады. Педагогикалық мамандықтарға және медицина мамандықтарына түсу кезінде басқа мамандықтардың барлығына колледждерге түсу емтихансыз жүзеге асырылатын болса, осы екі мамандық бағыттары бойынша алдын ала сөйлесулер, психометриялық тест және өнер мамандықтарына түсетіндер шығармашылық емтихандар қосымша болады, бұл сақталды. Және олардың да нәтижелері жалпы конкурста ескерілетін болады. Мемлекеттік білім беру тапсырысын бекіту кезінде біз арнайы топтағы азаматтар үшін қабылдау квотасы белгіленді. Бұл бірінші, екінші топтағы мүгедектер 1% және жеңілдіктер мен кепілдіктер бойынша Ұлы Отан соғысының қатысушылары мен мүгедектеріне теңестірілген адамдар үшін 0,5%, ауылдың әлеуметтік экономикалық дамуын айқындайтын мамандықтар бойынша ауыл жастары арасынан шыққан азаматтар үшін 30%, Қазақстан Республикасының азаматтары болып табылмайтын ұлты қазақ адамдар үшін 4%, жетім балалар және ата-аналарының қамқорлығынсыз қалған балаларға 1%, Қазақстан Республикасы үкіметі айқындаған өңірлерге қоныс аударған ауыл жастары арасынан шыққан Қазақстан Республикасының азаматтары үшін 10% деген сияқты квоталарда қарастырылған. Бүгінгі күні 41 колледждің қабылдау комиссияларына 1888 талапкерлердің өтініші келіп түсіп, ол Smart Nation College ақпараттық платформасында өңделуде. Жалпы шәкірттердің сапалы білім алуымен қатар, оларға қолайлы жағдай жасау маңызды. Яғни өңірде жатақханалардың жетіспеушілігі байқалады. Бұл бағытта басқарма басшысы кәсіпкерлерді екі жақты әріптестік жобасы аясында жұмыс жасауға шақырып отыр. Жалпы колледждерді профилизация деген болады, яғни бейімдеу. Бұл жерде біздің байқағанымыз, бұл жұмыс міне басталып кеткен екен өткен жылдан бері. Яғни ол мемлекеттік колледждердің барлығы ақшаны бір мемлекеттен алады. Бірақ дайындайтын мамандықтары біреу. Трактористі шартты түрде алатын болсақ, барлық колледждер дайындайды. Бірақ оған мемлекеттен берілетін ақша біреу болғаннан кейін, бір трактористі өте жоғары деңгейде дайындайтын колледжді біз көрмейміз. Яғни бәріне бір теңдей бөліп береді дағыны, ол жерде ақшаның тиімді және нәтижелі пайдаланып жатқаны көрінбейді. Сондықтан да министрлік тарапынан да беріліп жатқан тапсырма колледждердің әрқайсысын дайындайтын бейімдері болу керек. Біреу тамақ өнеркәсібі, біреу ауыл шаруашылығы деген сияқты. Енді екінші мәселе мына жатақхананы салуда мен бизнес өкілдеріне үлкен үндеу тастағымыз келеді. Себебі министрлік тарапынан жақсы бағдарлама жүзеге асырылып жатыр қазір. Яғни жатақхананы салған бизнесменге оған 8 жылда салған қаражатын қайтару және 20 жылға дейін осы бизнесті сақтайтын болса, біз балаларымызды ол жерде ақылы түрде тұрғызатын мүмкіндіктеріміз бар. Яғни балалардың ақшасын төлеп, яғни мемлекет пен бизнестің біріге отырып осындай мәселені шешуге болады. Сондықтан да енді ол жерде талаптары бар. Егер бұл жайында толығырақ ақпарат керек болатын болса, біз міндетті түрде ұсынамыз. Яғни мемлекеттің қазіргі уақытта саясаты барлық мәселені мемлекет есебінен емес, бизнес өкілдерінде жұмылдыра отырып, балабақша салу, мектеп салу және жатақхана салу мәселелерінде де осындай оларда ГЧП жобалары бар, дайын фин модельдері бар, яғни қаржы модельдері. Үстіп қаржыландыру арқылы жатақхананы да салуға болады. 3000 баланың балабақшаларда құжат жоқ деген мәлімет естідік. Сол мәлімет қаншалықты рас? Одан кейін сол мекемелер, анықталған мекемелерге және де құжатсыз қандай шаралар қолданылады? Мектепке дейінгі біліммен қамтамасыз ету үшін бұл негізгі білім саласындағы саясат. Сондықтан да осы ретте үлкен жұмыстар атқарылды. Мемлекеттік білім беру тапсырысы орнастырылып жатыр. Оның алдында білесіздер, балапан бағдарламасы жұмыс істелінді. Және осы соңғы
жылдары балабақшаны ашу үшін ешқандай лицензия қойылмады. Ол да уведомительный характерді, яғни хабарламаны беру арқылы кез келген кәсіпкер өзінің балабақшасын ашуға құқылы болды. Және бұл бағытта мен бизнеске үлкен алғысымды білдіремін. Сондықтан осы білім беру тапсырыстарын алу арқылы бізде жалпы алған кезде бүгінгі күні 260.410 бала балабақшамен қамтылған, бір жастан бастап 6 жасқа дейін. Бірақ бұның екінші жағы да бар, өкінішке орай. Мониторинг жасалған барысында өткен осы жылдың басында қаңтар-ақпан айларында көптеген балабақшаларда талапқа сәйкес емес жағдаяттар орын алғаны анықталды. Бұдан былай енді министрліктің осы жақын арада 122-ші бұйрығына толықтырулар мен өзгерістер енгізіледі. Енді қандай субъекті болмасын, ол мемлекеттік немесе жекеменшік болса да, бұл бала болғаннан кейін білім басқармасы міндетті түрде барлық балабақшаларда зерделеу жұмыстарын жүргізуі. Енді қоғамда өздеріңізді көріп отырсыздар, балабақшаға қатысты сын өте көп. Әсіресе кейбір жекеменшік балабақшаларда балаларды ұрып соғу, не болмайтын болса олардың тамағын жөндеп бермеу, жатын орындары санитарлық нормаларға сәйкес емес деген сияқты мәселелер бар. Сондықтан да осы министрлік тарапынан қазіргі уақытта балабақшаны ашуда лицензияны қайтару мәселесі көтеріліп жатыр. Мен жеке басым оны толық қолдаймын. Себебі бұл жай бизнес емес. Ол жерде олар зат сатпайды. Бұл баламен айналысады. Бала болғаннан кейін бұл жерде оның үстінде балабақша. Ал PISA, OSR мемлекеттерінде жасаған зерттеуді PISA-ның нәтижесі бойынша қараған кезде, егер балабақшада білім берілмесе, ол біздің білім беру жүйеміз ақсаңдаған. Яғни бүкіл білім балабақшадан басталады. Ал қазіргі уақытта балабақшада ол білімден, тәрбиеден, беруден гөрі балаға қарауға ғана көңіл бөліп келген, өкінішке орай. Сондықтан да осы мониторингтің нәтижесінде ол жасырын емес, 2965 баланың мониторинг кезінде мүлдем балабақшада жоқ болғаны анықталды. Сонымен қатар 40%-ке дейін балалардың мертвые души дейді ғой, яғни тіркелген, бірақ балабақшада мүлдем жоқ. Яғни жоқ балаға мемлекеттік білім беру тапсырысын алған балабақшаларда болған фактілер анықталды. Бұл деген дұрыс емес. Сондықтан да біздің тарапымыздан да осы мәселелер бойынша, мониторингтің нәтижелері бойынша экономикалық ДРСР дейді ғой, служба экономических расследований, ресми хат жолданды. Осы фактілердің барлығы жіберілді. Нәтижесі бойынша енді біз қараймыз. Бірақ ендігі мемлекеттік білім беру тапсырысын орналастыру кезінде соңғы қағидаға жасалған толықтырулар мен өзгерістер нәтижесінде біз ол балабақшалардың барлық санитарлық тәрбие білім беру мүмкіндік беретін талаптарға сәйкестігін біз зерделеп барып, балабақшаларға мемлекеттік білім беру тапсырысын орналастыратын боламыз. Мұғалімдердің бейресми шағымдары да болады. Бізге өз бөлмелерімізді, кабинеттерімізді жөндеу жұмыстарымен айналысады, әр мұғалім өзінің кабинетін жөндесін деген сияқты тапсырмалар беріледі дейді. Сол бойынша арнайы шағымдар түсті ма неге мекемеге? Сондай шағым білдіріп жатқан ұстаздар бар ма? Негізгі көкейкесті мәселелер, мұғалімдердің мәртебесі қазіргі уақытта педагог мәртебесі туралы заң бар. Және ол тіссіз, азусыз заң емес. Оның нақты егер мұғалімнің құқығы қай жерде қалай тапталған болса, оны жіберген немесе солай педагогика мүлдем қатысы жоқ жұмысқа жұмсаған басшы администрациялық айыппұл салынады. Оған міндетті түрде осындай кодекске сәйкес айыппұлдар да салынады, және басқа да әкімшілік жазалар қолданылады. Егер бұл қайталана беретін болса, ол мүлдем жұмыстан да босатуға
права бар. Сондықтан да мұғалімдерді мен шақырар едім. Бейресми, біреуге айтып емес, нақты өзінің заңды құқықтарын, бұл жайында арнайы департамент бар. Білімді қамтамасыз ету департаменті Түркістан облысы бойынша. Ол осындай шағымдарды қарауға уәкілетті. Соған ресми өздерінің арыздарын жасса болады. Егер ол фактілер анықталған жағдайда мектеп директорына да, егер ол тапсырма аудандық немесе қалалық білім беру бөлімдерінен шығып жатса, сол білім бөлімдерінің басшыларына дейін жаза міндетті түрде көретін боламыз. Енді мынау ремонт мәселесіне келетін болсақ, жалпы алған кезде 7 қаладағы мектептер олар жан басына қаржыландыру жүйесіне өткен 2 жылда, енді бұл жерде ақшаны жеткізу мәселесі директордың қаржылай сауаттылығына байланысты. Егер ол сауатсыз болатын болса, ол өмір ақшаны жеткізе алмайды. Ал басқа аудандық мектептерге облыс бюджет қаражатынан ақшалар бөлініп келе жатыр. Мүмкін дәл сол бір жеткілікті деңгейде болмаса да, міндетті түрде ақша бөлініп жатыр және бұны біз қадағалап отырмыз. Біздер енді осы қаржы мәселесіне ерекше назар аударып, оны қалыпқа келтіруде біздің шешімдеріміз бар. Жақын арада жалпы біз Түркістан облысындағы білім саласын даму мәселесі бойынша үлкен презентация жасаймыз. Біздер қалай дамимыз, қандай көрсеткіштерге қол жеткіземіз. Міне сол кезде осы мәселелердің барлығы айтылатын болады. Білім басқармасына нақты келетін болсақ, ондай шағымдар бізге түскен жоқ. Егер түссе, біз міндетті түрде комиссия жіберіп, және бұл мәселелердің барлығын анықтайтын боламыз. Жомарт Бегімбет, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі. Түркістан облысында салықтан түсімдер артып келеді. Борышкерлерден тиісті қаражаттарды өндіру, мүлік, жер, көлік салығы бойынша да көрсеткіштер еселенген. Мамандар атқарылған жұмыстардың нәтижесінде Түркістан облысы республика бойынша көш бастап тұрғанын мәлімдеді. Түркістан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің борышкерлерді өндіру басқармасының жұмысына тоқталатын болсам, жыл басында біздің берешектер бірінші қаңтарда 3 миллиард 496 миллион болса, бүгінгі таңда ол 1 миллиард 400-ді құрап, яғни 1.6 миллиардты қосымша бюджетке өндіріп, жыл басымен салыстырғанда 60%-ға төмендетіліп отыр. Бұл дегеніміз бюджетке қосымша 1.6 миллиард түсіп, осы облыстың бюджетіне қосымша кіріс көздері болып табылады. Былтырғы жылмен қарағанда 70%-ға арттырып, 73%-ке артып отыр. Екінші бір мәселеміз осы борышкерлермен жұмыс істеу басқармасының әлеуметтік төлемдер бойынша берешектерін өндіру бойынша жыл басынан 775 миллион теңгені құраса, бүгінгі таңда 235 миллион теңгені құрап, 73%-ға төмендетілді. Яғни 539 миллион теңге қосымша бюджетке өндіріліп, ол өзінің мақсаттарында жұмсалып жатыр. Енді өндірістік емес төлемдерге келетін болсақ, өндірістік емес төлемдер бойынша қосымша кіріс көздерін анықтау, бюджетке өндіру мақсатында облыс аумағындағы барлық коммерциялық мақсаттарды, мүліктерді түгендеу, қайта бағалау, табыс салығы және басқа да салу объектілерінің сандарын анықтау, уәкілетті органдармен бірлесе жүргізілген шаралардың меморандумдардың арқасында 55509 салық төлеушіге түгендеу жұмыстары жүргізіліп, бүгінгі таңда қосымша бюджетке 3 миллиард 565 миллион теңге анықталып отыр. Оның ішінде 19 мың салық төлеушіден 633 миллион теңге қосымша бюджетке өндіріліп отыр. Бүгінгі таңда 2021 жылдың мүлік салығына 321226 салық төлеуші салық салу объектілері бойынша 109 миллион теңгені, жер салығы бойынша 314 мың салық төлеушінің 167 миллион теңгеге қосымша салық есептеліп, бет есептеріне отырғызылып отыр. Былтырғы жылғы осы кезеңмен салыстырғанда 15%-ға берешек сомалары азайып, бюджетке қосымша 31 миллион теңге түсіп отыр. Ал жеке тұлғалардың көлік салығына келетін болсақ, ағымдағы жылдың 1 сәуірінде 2021 жылы үшін көлік салығы 281678 жеке тұлғаның 421069 көлік құралдарына 4.2 миллиард бюджетке көлік салығы есептелініп отыр. Бүгінгі таңдағы мемлекеттік кірістер департаментінің алға қойған үлкен бір бағдарламасы ол барлық қызмет түрлерін цифрландыру. Яғни
мемлекеттің, үкіметтің қазіргі алға қойған мақсатының басты мақсаттарының бірі осы цифрландыруға қатысты айтатын болсақ, 2 жыл болды біздің Қазақстан Республикасының қаржы министрлігінің кірістер комитетімен қоғамдық бақылау түбіртекті талап ет деген пилоттық жобасы жүріп жатыр. Бұл жоба бойынша бізде жылдың басынан бері 895 тұлға анықталып, 1 миллионға жуық штраф айыппұлдар салынып, республика бойынша ең үлкен көрсеткішпен алда келеміз. Екінші бір цифрландыру аясындағы бағдарламаның бір бұл е-салық бизнес мобильдік қосымшасы. Бұл бойынша да бізде бекітілген жоспар 8200-ді құраса, бүгінгі таңда 12920 болып, салық төлеушілер бұл жерде де 157%-ға арттырып, республика бойынша бірінші орында келеміз. Е-салық азамат мобильдік қосымшасы бойынша республикада бірінші орында келеміз. Белгіленген жобадан асып, қазіргі бүгінгі таңда 128800 жеке тұлға тіркеліп отыр. Үшінші бір біздің үлкен бір басқармамыз бұл камералдық бақылау. Өздеріңіз білесіздер, заманның ағымына сай барлық жерлерде қазір цифрландыру жүргізіп, бұрынғыдай тексерулер жоқ, тек қалып хабарламалар беріп, салық төлеушілерге алдын ала сол бойынша салықты әкімшіліктендіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жылдың басынан бері осы мемлекеттік кірістер департаментімен 7840 хабарлама қалыптастырылып, бюджетке қосымша 5,1 миллиард артығымен өндіріліп отыр. Яғни 800 миллион теңгені нақтылай болса, бет есептердегі нақтылай болса, 4/3 нақтылай өндіріліп отыр. Былтыр жылғы осы кезеңмен салыстырғанда 1 миллиард теңгеде артық орындап отырмыз. Яғни 134%-ға артығымен орындалып отыр. Түркістан аймағында орын алған жаңалықтар әзірге осы. Келесі эфирге дейін қоштасамыз. Аман болыңыздар.